тағдырына сынақ байланды. Жарынан айырылды. Жалғыздық жан таптырмады. Үш рет кездесуден кейін ғұмырын өзге жанға аманат етті. Ақыры не болды? Өз аузынан естіңіз. Армысыз, сұхбат беруге бел шешіп келгенің үшін рахмет. Өзіңізге белгілі қоғамда неке мәселесі туындап отырғаны бар. Соның ішінде талаққа қатысты дау көп. Осы орайда өз тағдырыңызбен бөлісе отырсаңыз. Мен алғаш рет 19 жасымда тұрмысқа шықтым. Балаларымның әкесіне. Ол кезде біз ислам да емес, енді дінде жоқ, біз намаз оқымаймыз. Ол кісімен 10 жыл отасып, екі сәбилі болдық. Сон тағдырдың жазуымен ол кісі дүниеден озып кетті. Содан 1-2 жылдан кейін сол намазға келіп, орамал тағынып, сөйтіп жүрдім. Жұмысымды істеп, сол балаларымды асырап, сөйтіп біраз жылдар өтті. Балалар да кішкене есейіп қалды. Содан былтырғы жылы бір намазхан келіншек келіп айтады, тәте, некеге қалай ойыңыз бар ма, ниетіңіз бар ма, қанша жүрсіз, ұзақ уақыт. Тұрмысқа шығып көрсеңші, бір жақсы бір аға бар, бір сөйлесіп көріңізші, өзіңіз танысып көріңіз деп. Едім, жоқ, мен ауру болмай қойса өзім жүре берейін осылай деп. Жоқ, сіз көріңіз, көріңіз деп қоймай жүріп жарайды, таныстырды. Ол адаммен таныстым, былай енді бір көргенде ұнай қойған жоқ. Ұнай қойған жоқ, содан кейін жақсы мен ойланайын деп айттым да советі қойдым. Сон 1-2 күннен сол ер адамның өзі келіп маған, сіз ойланайын деп жоғалып кеттіңіз, совет не болып жатырсыз деп, сосын жақсы сөйлесіп көрейік деп сөйлесіп көрдік. Сосын тағы енді ұзақ сөйлескен жоқ, біз тез ақ кетіп қалды. Сосын мен ойладым, осы кісіні тексеріп көрейінші, не адам, пікірі қандай адам деп. Сестра, енді тезірек жауабын беріңіз. Мұсылмандарға білесің ғой, үштен ақ кезіп көрген. Содан кейін ол кісіні жеке кездесуге шақырдым. Келіңіз, сөйлесейік, әңгімелесейік, паркқа жүріп қайтайық, көпшілік орынға, я болмаса киноға бар қайтайық. Жоқ, өзі орыс тілді азамат, қазақ, бірақ орыс тілді. Айтады, ой сестра, вы что, это же харам, нельзя наедине находиться, больше 3 раз нельзя встречаться. Үш реттен артық кездеспеу қағидасы жатағын мүшелерінің әйел баласына өзінің мінез құлқын, жеке ұстанымымен шын мәнісінде кім екендігін танытпау үшін қолданатын айласына айналған ереже. Дұрыс, исламда некесі қиылмаған ер мен әйелдің оңаша қалуына жол жоқ. Өз таңдауына сенімді болу үшін бірнеше рет көрісуіне рұқсат. Сондай ақ, айттырғысы келген қызды сырттай бақылауға шариғат рұқсат береді. Ер кісі өзіне бөтен әйелмен оңаша қалмасын. Сөзсіз, үшіншісі шайтан болады. Бірақ қыздың туысын серік қылса, ол басқа. Ахмад ибн Хамбалдан риуаят етілген 15269-шы хадис. Сол үш реттен артық кездесуге болмайды деп, жаңағы шариғаттың тыйым салған есін алдыма тартып, маған солай айтты. Сол себепті мен ол кісіні көп танып біле алмадым. Содан кейін тағы бір кездесуге келді өзінің бір досымен, ол да намаз оқитын адам. Оны мен де келді, тағы ашық ештеңе айтылып сөйлесе алмадық. Сосын үшінші ретінде үйленейік деп сөз салды, сол үйленейік деп. Сосын жаңағындай енді шариғаттың тыйым салған нәрселерін айтып, жаңағындай өзін өзі сол ұстауы несі бәрін адамды енді ойландырады ғой. Мына кісі жақсы ұстайды екен шариғатты, тыйым салынған нәрселерге бағынады екен, шариғаттың шеңберінен шықпайды екен деген ой туындап, жаңағы демек бұл кісі аманатқа қиянат жасамайды, не де болса тағдырымды тапсырып көрейін, осы кісімен бас қосайын, жалғыз жүргенде жаман бір жағынан деп жаңағындай отбасын құрдық. Сол мешітке барып некелестік. Бізден мешітке келіп некелестік. Сосын
Ол жерде енді бізді үлкен адамдар болғандықтан бізден туыстарыңның разылығы анау-мынау деген әңгіме болған жоқ. Ресми некеге тіркелдіңдер ма деп оны да сұраған жоқ. Енді екеуміз де мұсылман болғандықтан некемізді қиып берді. Мешітте неке қидырту үшін екі жастың. Біріншіден, Ахаш бөлімінен алған ресми неке куәлігі болуы шарт. Екіншіден, ата-анасы неке қию рәсіміне қатысуы шарт. Ата-анасы келе алмаған жағдайда, үйдің үлкендерінің бірі қыз бен жігіттің әке-шешесінің некелесуге қарсы еместігін растайтын қолхатымен келіп, куә болуына мүмкіндік бар. Үйде отырған кезден бастап, мен ол кісінің жанындағы тозақи, деп айтсам, тозақи өмірім басталды. Тозақи деп аттануыңызға не себеп? Отбасы деген нәрсе жәннаттың жердегі бір бөлігі болады, сондай бір жақсы бір не болады бір-бірімізге тең болу. Мынау ислам дініндегі адам сондай әйелді құрметтейді. Рухани, иә, бір-бірімізге рухани демеу, және де қоғамда біз сондай бір үлгілі отбасының бір модулі боламыз деген сондай үміт болды. Үміт ақталмады ғой демек? Үмітім ақталмады. Біраз уақыттардан кейін ол кісінің қалай болса сөйлейтіндігін, жаңағы жаман дөрекі сөйлейтіндігін, дөрекі мінезін, сосын маған қарым-қатынасы өзгере бастады, қол көтере бастады. Жоқтан өзгеге ашу шақырып, жоқтан өзгеден аяғысты жанжал жасап жүреді, қолын ала жүгіреді. Сондай одан кейін ашуы қайтқан соң қайттан кешірім сұрап қайттан бауырына тартып, сөйтіп недет жұбатып алады. Солай күнге жұбаттық. Содан кейін енің мысалы, біз тұрмысқа шыққан кезде ойламаймыз қой, немесе некелескен кезде шарттаспаймыз қой, біз бір айға шықтым, я саған бір күнге шықтым, немесе алты айға шықтым, бір жылға шықтым деп. Біз шығамыз тұрмысқа, не үшін ақтық деміміз біткенше деп. Сол адамның қасында өмір сүрейік, соған жолдас болайық деп. Сол кісінің разылығын алайық. Қоғамда, қоғам жақсы, қоғам мүшелерін дүниеге алып келейік, мұсылмандардың санын көбейтейік деп сондай ниетте шығасын. Үмітім ақталмаған, соның бәрі ашу, ыза кернеп, жаңағы Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистарынан келтіріп, отбасы қандай болу керек, ер адам қандай болу керек, пайғамбарымыз қандай болған, пайғамбарымыз әйелдермен қандай мәміледе болған, және де ол туралы, отбасы туралы, әйелдің хақысы жайында, әйелге деген қарым-қатынас жайында Аллах тағала не дейді Құранда, солардан үзінді келтіріп, жаңағы ол кісіге айтар болсам, аузыңды жап деп жаптырып тастайды. Басымды көтеріп жүрсем, көзіңді тіктеп қарадың, сен мына еркектерге қарадың, мына еркектерге қарадың, мен қарамадым оларға десем, жоқ сен қарадың деп тұрып жала жабады. Содан кейін жарайды, бұл кісі қызғанып жүрген шығар, онда осы тыныштық керек, осы отбасымызда тыныштық керек деп бетіме бүркемеде жауап алып жүрдім, бетперде жауап алып жүрдім, біраз уақыт олай да жүрдім. Одан кейін бетпердемді жаңағы медициналық маскаға ауыстырдым, маскамен де жүрдім. Бір күні тағы ренжітіп, тағы қол жұмсап жатып, жаңа бетіндегі маскамды жұлып алды. Сосын өкпеледім, мен енді сенің разылығың үшін тағып жүргем. Басқа ер азаматтар мені көрмесін, мен енді бетін тұмшалап жүргеннен кейін кішкене сен үшін соны істеп жүрген едім. Енді оны өзің алып тастадың ба, мен де ендеше алып тастайын деп. Со бетімді ашып қойдым. Со бетімді жауып жүрген кезде көрші қолаң, жолдас жұраның бәрі шошып, сендер не басқа дінге кіріп кеттіңдер ма, басқа ағымға түсіп кеттіңдер ма, не жағдай деп бәрі қорқып сұрады. Мен айттым, жоқ, мен жолдасым өте қызғаншақ деп. Сондай жағдайлар көп болды. Басқа дін дегеннен шығады, бұл кісінің жағы сеніміндегі өзгешелікті, өзінің тобы бар деп атыс, жамағаты бар деп атыс. Олардың біздің ханафи мазхабынан ерекшеліктерін бір байқаған кезіңіз болды ма? Аса қатты ерекшеліктер байқамадым. Енді мен ұстаз көргім, ұстаздың алдын көргем, мүмкін сондай бір жат нәрселерін байқап қояды деп, мүмкін маған ештеңе айтпағанда шығар деп ойлаймын. Бірақ күдігіңіз бар, иә, оның кейде, иә, оның сондай мейірімсіздігі, оның сондай қатал, қатыгездігі, сондай суықтығы, жаңағы
түсін суыққа салып, сондай сосын мен айтам, пайғамбарымыздың дінін ұстанғанда мейірімді болу керек адам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам өзі өте мейірімді кісі болған адам. Әйеліне тіпті мейірімді бол деп тапсырып кетті. Әйелдеріңе жақсы қараңдар, намаздарыңа сақ болыңдар деп тапсырып кетті өлер алдында. Нағып сол кісінің айтқанына амал етпейсің деп айтқан кездерінде ол аузын жап деп жаптырып тастайды. Сондай бір кекілшінің несінде осындай мен қарсы шығып, жаңағы Құран мен хадиспен дәлелдеріммен қарсы шығып айтқан уақытымда, сен бағынбасаң талақ берем мен саған. Тұрмай мен сенімен, болды енді. Талақсың сен. Талақ. Талақ саған деп сөйтіп неше мәрте талақ берді. Талақтың шарттарын сақтадыңыздар ма? Мысалы, талақты айтқаннан кейін сақтайтын шариғи шарттары бар. Жоқ, талақтың еш шарттары сақталмады. Ешқандай шарттары сақталмады. Тұра бердіңіздер. Тұра бердік. Талақтың үш түрі бар. Әхсән талақ, Хасан талақ және бидға талақ. Жатағымдықтар алғашқы рұқсат етілген екі талақты емес, құпталмаған бидға талақты қолданады. Мәселен, олар әйелдеріне бір мезетте үш рет талақ айтады. Талақты кез келген уақытта айтады. Бүгін үш рет талақ айтса, ертең бір шаңырақ астында тұра береді. Талақты айтады, таңертең айтса, кешке қайтадан тату болса. Сөйтіп. Әбет, ешқандай талақтың шарттары сақталмады. Әлгінде бір сөзіңізді айттыңыз, адамның жүрегіне екі бірдей нәрсе, қарама-қайшы нәрсе қалай сияқты. Иә. Осы сөзіңізді толықтырып кетіңізші. Енді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айтқан бір хадисінде айтылады ғой, жақсы адам жүрегіне жақсы нәрсе мен жаман нәрсе екеуі қатар сыймайды. Я махаббат, я жаңағы нәпсінің, я болмаса шайтанға ерудің несі салдары. Махаббат пен ғадауат екеуі бір жүрекке сыймайды. Я адам мейірімді болса, мейірімді сен дін ұстанба, мейірімді. Егер жүрегің қатайған болса, жүрегіңде дерт болса, демек ол адам қатыгез. Демек ол адамда жаңағы мейірімнен жұрдай махрұм қалып кетеді. Жаңағы айтылғаннан діннің, Аллахтың шектел деген нені шектелмесе, мінез құлқын өзгертпесе, намазынан әсер алмаса, оразасынан әсер алмаса, ол өзінің бүкіл болмысы мен түбегейлі мінез құлқын өзгертем, мен жақсы жаққа қарай ұмтылам, жақсарам деп адам өз-өзімен жұмыс істемесе, бәрі бекер. Ол тек қана жаңағы оның оқыған намазы жай ғана дене жаттығуы сияқты болып қалады. Оның ұстаған оразасы жай ғана ашығу сияқты, түнгі тұрып оқыған намаздар тек қана ұйқысыз өткізген түн сияқты болып қана қала береді. Пайғамбарымыз айтқан сияқты. Сондай. Ол кісі бұған дейін басқа әйелдеріне талақ айтып, басқа кісілермен некеде болған екен ғой, ол туралы мәліметіңіз бар ма? Исламға білмеймін, ол кісіден сұрадым. Бұрын отбасылы болғансыз ба? Иә, болған. Ол сол балаларының анасын ғана айтады. Балаларының анасын ғана айтты. Сонымен ғана үйлестім, болды деп. Сосын сұрадым, одан кейін үйлендіңіз ба? Деп, жоқ, жоқ деп айтты. Бірақ кейіннен оның бәрі ашылып қалды. Одан кейін екі рет үйленген екен. Олар менде дұрыс тұралмапты. Енді олармен исламда болмаған кезде үйленсе керек. Енді исламға келгеннен кейін сол менімен отбасын құрса керек сол. Балалар алдындағы жауапкершілігі қандай? Сіздің ұлыздарыңызға қандай бар? Енді өзінің балаларына мейірімді, өзінің балаларына қарайды, жақсы қарайды. Тәрбие беріп отыр. Тәрбие бергенде жоқ, олар анасының тәрбиесінде, анасының қасында. Бізге келіп кетеді, қонаққа келіп кетеді балалары. Енді қалай маған жаңағы жауапкершіліктерді өте қатты жүктейді өзі. Менің балаларым, балаларымның алдында деп міндетсініп, өте қатты міндеттер қойып маған сондай қатты жүктейді. Бірақ менің балаларымның алдында ол ондай қызмет қылмайды. Сосын мен айтам, әділдік қайда деп. Әділдік қыла алмайды.
кіммен араласып жүр, қандай жамағатқа барады? Деп өзіңіз бір іздестіріп, зерттеп көрмедіңіз? Іздестірген кезде ол маған, мен енді зерттегенде бір көргенім, ол ана таблих жамағаттармен араласады екен. Солармен араласады. Сосын олар андай пәтер жалдайды. Пәтер жалдайды да бір түнге сол дағуаттарын айтып, дүниені ұмытамыз, дүние тіршілігіндегі нәрселердің бәрін ұмытамыз, тек Аллахты ғана еске алып отырамыз деп жаңағындай өздерінің басқосуларын жасап тұрады екен. Үйлерді жалға алып. Мен білетінім сол, бірақ өзі олар сияқты киінбейді. Олар сияқты сақал тасымайды. Араб сөзінен шыққан таблих сөзі жеткізу, хабарлау, ақпараттандыру мағыналарын береді. Таблихи жамағат діни қозғалысы бейресми халықаралық белсенділер топтарының торы. Бұл ұйым еш жерде тіркелмегенмен, бүкіл әлем бойынша ұстанымдары мен мақсаттарына еруші топтарға ие. Адамдарды ланкестік жолға дайындайтын бастауыш мектеп саналады. Ресми деректерге жүгінсек, исламды бетперде еткен радикалистердің 80% осы ұйымнан шыққан. 2013 жылдың 28 ақпанында Астана қаласының Сарыарқа аудандық соты мен халықаралық таблиғи жамағат миссионерлік ұйымы экстремистік деп танылып, оның Қазақстан аумағында қызмет етуі тоқтатылғандығы туралы шешім шығарылған. Дағуатшылар сияқты 3 күн, 40 күн тысқары кетіп үйге қонбай, бәрінен бас кешетін кездері бола ма? Айтады, бару керек еді, шығу керек, Аллахтың жолына шығу керек деп айтады. Мен айтам, шығатын болсаң, менің жағдайымды жасап кет, сосын шық. Бірақ та енді қалай болады, оны өзің кімдермен жүрсің деп айттым да мен. Кімдермен жүрсің өзі байқа, теріс ағымдағылар көп қазір деп. Сонымен үндемей оны қоя салды, маған ештеңе айтпады. Енді ұстазын алдын көргеннен кейін жаңағы ненің бұрыс, ненің дұрыс екенін саралап қоям. Содан кейін ба әйтеуір нетпеді, ол кісі көп ештеңе айта қоймады ашылып. Демек олардың достарымен, әйелдерімен, ішкімен араласпайсың? Олардың достарының әйелдерімен араласпаймын, таныстырмайды. Білем бар екенін әйелдерін, бірақ ешқайсымен таныстырмайды. Мен айтам, танысайық десем, көзі шақырайып кетеді, таныстырғысы келмейді. Өзінің іс-әрекетіне қарағанда намаз оқып, ораза тұтқаны болмаса, мұсылман тұлға, намазхан тұлға деп көрсете алатын азамат емес, демек. Жоқ. Өзімен өзі бір тамаша болып жүреді. Өзі намаз оқиды, өзі ораза ұстайды, өзіне жақсы мешітке барады. Бір өзіне тамаша болды. Рияға жата ма ол кісінің әрекеттері сонда? Солай ойлаймын, рия шығар деп ойлаймын. Туған туыстарына да айтады, сендер намаз оқыңдар, намаз оқыңдар деп бәріне ше, бәріне дінге шақырғансып. Солай айтады, ол кезде олар айтады, сен өзгірмегенсің дейді. Сен дінге деген қандай болдың, діннен кейінде сондай саған ешқандай санаңа сілкініс жоқ, санаңда сілкініс жоқ, дін сені өзгертпеген дейді, онда біз қайтып намаз оқимыз дейді. Соны ғана айтады. Олармен жаяғы, сендер намаз оқымайсыңдар, сендер жаяғы кәпірсіңдер, Аллаға қарсы шыққандар деген сияқты ұғымдармен араласпай қою, немесе теріс қарау сияқты әрекеттерге барды ма? Араласпай қоймайды, араласады. Бірақ кәпірсіңдер деп айтпайды. Бір жерде жұмыс істейтін әйел таныстырды сіздерді. Сол әйелді кейіннен бір зерттеп көріп, ол кісінің ортасы қандай еді, ол кісіні қайдан таниды деген ойларға барған жоқсыз ба? Сондай, тіпті сондай ой кіріп шыққан жоқ, бірақ ол енді сауда жасап тұрған әйел болғандықтан, бұл адам барады да айтады екен, енді діндегі қарындасым деп, сестра дейді ғой, енді діндегі қарындасым баяғы осындай некеге ниет етіп жүрген адамдар бар ма, мен осындай әйел іздеп жүрмін деп барып, өзі сөйлесіп, өзі танысып, жаңағы өтініш айтқан болып отыр ғой. Ол сізбен үш рет кездескен адам мысалы? Иә, иә. Бөтен әйелмен барып, оған сырын айтып, ол мүмкін емес жағдай ғой мысалы? Иә. Соншалықты ұстанады екен, сізбен үш рет кездесті, оған барды да сырын айтып, әйел тауып бер деп айтты. Ол екеуі бір біріне қарама қайшы нәрсе осы жерден шығып тұр ғой. Иә. Сол кезде неге сіз соны ойланбадыңыз?
ауыл айелін айтуы бойынша, ол сондай жақсы адам, ағам сияқты, менің ағам сияқты тура жалғыздықтан шаршап кеттім деп айтты. Деп өстіп көзі жаудырек кетті, кәдімде жылағысы кеп тұрғандай, Құранды оқиды, тәжуетпен оқиды, сондай бір не кісі айтып тұрмын ғой сізге, танысыңызшы, тәте танысыңызшы деп қоймай қойды. Сонымен мен ол енді маған жанағындай шынымен де ондай ой келмеді. Сонымен жүзін жасырған кейіпкеріміз өзінің жан сырын айта отырып, күйеуінің бет бейнесін ашып берді. Байқап отырғаныңыздай, ол өз ауызғалыған үш сүреттен артық кездеспеу, Аллаға риясыз берілу, шариғат заңдарын толық сақтау сияқты ұғымдарды алдыға тартқанмен, оларды шын мәнінде толық ұстанбайтынын дәлелдеген. Тілде бар, ділде жоқ деген осы. Өзімнің тағдырымды бөлісе отырып, алданып қалмаңыздар. Жылтырағанның бәрі алтын емес, дін ұстағанның бәрі әулие емес. Бұл арада жаңағы үш рет қана көріп, келісіп күйеуге шыға салу деген нәрсе ол аздық етеді. Ол адамды адами тұрғыдан танып білу керек. Оның пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтпақшы, адамдардың оразасы мен намазына алданбаңдар демекші, ол адамды толық танымай жатып, тағдырды сеніп тапсырмаңдар. Қыздар, барынша абай болыңдар, сақ болыңдар. Менің тағдырымды қайталамаңдар.